Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 9-шы сынып алгебра, 390 бойынша 90-дық жиынтық бақылау жұмысы және подписчиктен мынандай бір тыжырғы жұмыс келіпті, кейбір есептердің шығару жолын түсінбедім деп. Екінші нұсқасы 6 есептен тұрады екен, және осы каналда бірінші нұсқасы да бар. Және осы Матем мектеп каналында барлық 90-ға алгебра геометриядан дайындалам десеңіздер, БЖБ тыжырғы жұмыстары бар. Және емтихан Мың есептері де бар, былтырғы емтиханның есептерін шығару жолдары. Соларға қарап, емтиханға БЖБ тыжырғы жұмыстарына дайындалсаңыздар болады. Енді қазіргі есебімізге көшейік. Екінші нұсқаның бірінші есебінде радианы арқылы өрнектеңіз. 480 градусты, демек радианы арқылы өрнектеп, мұнда дұрыс жауабын табуымыз керек. Және мен өзім мынандай формуланы қолданам. Альфа градус бөлінген 180 градус тең болады альфа радиан бөлінген пи. Енді бізге керегі альфа радиан, демек осыдан бізде альфа радиан пиді сол жағына көбейтсек, альфа градус көбейтілген пи бөлінген 180 градус. Альфа градустың орнына, демек 480 градусты қойып есептейік. Бірінші нөлдерін қысқартып тастайық, және 48 мен 18-ді қысқартамыз. Алтыға қысқартайық, онда 3 қалады. 18-ді алтыға бөлсек, 48-ді алтыға бөлсек, 8. Демек 3-тен 8 пи екен жауабы. Бұл бізде А жауабы екен. Келесі екінші есепте бұрыл бұрышы 1,8 пи радиан градус арқылы өрнектеңіз. Енді радианды градусқа айландырудың ең оңай жолы, мына пидің орнына 180 градусты қоямыз. Сонымен көбейтейік, көбейтсек бізде 324 градус болады. Бұл бізде С жауабы. Үшінші есеп, бірлік шеңберді пайдаланып, төмендегі тригонометриялық функциялардың мәндерін координаталық жазықтықта көрсетіңіз. Сонымен көрсетіп көрейік, және бізде синус 6-тан 5 пи, және косинус минус 120 градус. Онда синус 6-тан 5 пиді градусқа айландырып аласақ, солай бізге оңай болады. Пидің орнына 180-ді қоямыз. Қысқартып жіберейік алдымен, мұнда 30 қалады. 5-ті 30-ға көрсек, синус, демек 150 градус. Демек синус 150 градус, және косинус минус 120 градусты белгілейік. Ол үшін бірлік шеңбер сызайық. Енді менде 5 клеткаға тең болсын. 5 торкөзге бірлік шеңбердің радиусы. Мәжір центр осы 1, 2, 3, 4, 5. Және жоғарғы арты 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Және төмен арты 1, 2, 3, 4, 5. Енді сіздерді циркульмен сызсаңыздар болады. Және координаталық жазықтық сызамыз. Және бізде x өсі, косинус өсі болады.
Ал бізде синус осы, игрек осы. Енді мына жеріміз бізде 0 градус болады. Енді сағат тіліне қарсы бағыт бізде оң бағыт болып саналады. Мына радиус вектор деп ойлаймыз. Мына бөлігін. Осыны егер мына жерге дейін барсақ, бұл бізде 90 градус оң бағыт пен сағат тіліне қарсы бағыт, немесе радиан мен пи бөлінген 2. Мына жеріміз 180 градус, немесе радиан мен пи. Мына жеріміз 270 градус, немесе 3 пи бөлінген 2. Ол радиан мен бір айналым бізде ол 360 градус, немесе 2 пи радианмен. Ал сағат тілі бағытымен бұратын болсақ, бізде ол теріс бағыт болады. Мына жеріміз бізде минус 90 градусқа сәйкес келеді, немесе минус пи бөлінген 2. Мына жеріміз минус 180 градус, немесе минус пи, мұнда бізде минус 270 градус болады. Минус 3 пи бөлінген 2. Бір айналым бізде сағаттың, онда 360, бірақ минус теріс бағыт, минус 360 градус болады, немесе минус 2 пи. Және 4 шелек бар ма? Бірінші шелек, екінші шелек, үшінші шелек, төртінші шелек. Енді бірінші синус 6-тан 5 пиді белгілей, бұл синус 150 градус. Демек сағат тіліне қарсы бағытпен боламыз радиус векторды. Демек 150 дегеніміз бізде екінші шелек келеді, 90 мен 180 арасы. 90-ға 60 болсаңыз демек. Менен шамалап не қалам, егер дәл сызам десеңіздер, сіздер транспортермен мына жерден бастап 150 градусты сасаңыздар болады. Немесе 90-нан кейін 60 градусты, немесе мына төмен жақтан 180-нен оңға қарай 30 градусты. Енді қалай қолайлы солай сасаңыздар болады. Енді мен шамалап салдым. Енді ол қиылыстыны бірлік шеңбермен осы жерден бізді синусты тауып атқандықтан синус осыне перпендикуляр түсіреміз. Перпендикуляр түсіру. Енді шамалап ол мына жерге келеді. Және бұл жердегі мәні бізде 2-ден 1-ге тең. Сонымен бізде синус 150 градус, немесе 6-тан 5 пи. Ол 2-ден 1-ге сәйкес келеді. Келесі косинус минус 120-ны берлейік. Косинус минус 120 дегеніміз бізде сағат тіліне сағат тілі бағытымен 120 градус. Мына жерден бастап. Ол бізде минус 90 мен минус 180. Және 90-нан кейін 30 градус. Но бізде сонымен минус 120 градус мына жерге дейін келеді. Мына басындағы бізде 150 градус етін. Және косинус осіне перпендикуляр түзу түсіретін болсақ, перпендикуляр түсірсек, оның мәні бізде минус 2-ден 1-ге тең болады. Өйткені косинустың синус осының сол жағы ол теріс мәндер, оң жағы оң мәндер. Сонымен бізде косинус минус 120 градуста мәні минус 2-ден 1-ге тең.
сонымен бізге синус 6-тан 5 биді көрсетіндер деген бірлік шеңберде көрсеттік және косинус минус 20-ды көрсеттік және мәндерін тауып көрсеттік. Төртінші сеп тік бұрышты үш бұрышта косинус альфа 5-тен 3 табыңыз. Синус альфа, тангенс альфа, катангенс альфа. Түсінікті болу үшін. Үш бұрышты сызайық тік бұрышты. Және сүйір бұрыштардың бірін альфа деп белгілейік. Мына жеріміз бізде альфа болсын. Мынау бізде а болсын. Мынау бізде с болсын. Мынау бізде б болсын. Мына жеріміз 90 градус. Енді бізде синус. А бізде косинус екен берілген косинус. Альфа дегеніміз іргелес жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы. Бұның сыға қатынасы. Осы жерден біз бұны 3-ке тең алымына тең дейік және сыны біз 5-ке тең дейік. Енді синус альфа, тангенс альфа, катангенс альфаны табу үшін бізге а-ны табу керек. Ол үшін Пифагор теоремасын қолдансақ болады. Пифагор теоремасы бойынша гипотенузаның квадраты катеттерінің квадраттарының қосындысына тең. Енді осы жерден табатын болсақ а квадрат дегеніміз с квадрат минус б квадрат. Немесе а дегеніміз түбір астында с квадрат минус б квадрат болады. Енді мәндерін орнына қояйық. С дегеніміз 5-тің квадраты минус б деген 3-тің квадраты. 5-тің квадраты 25, 3-тің квадраты 9, аз айтсақ бізде 16, 16-тан бізде 4 шығады. Демек сонымен а-мыз бізде 4-ке тең болды. Енді тапсақ болады, асында бізде синус альфа деген. Синус альфа дегеніміз біздің тік бұрышты үш бұрышты салуымыз бойынша қарсы жақтан катеттің гипотенузаға қатынасы, а-ның сыға қатынасы. А-ны таптық 4-ке тең болды, сымыз 5-ке тең. Және В-сында бізде тангенс альфаны табу керек. Тангенс альфа бізде қарсы жақтан катеттің, іргелес жатқан катетке қатынасы. Демек А-ның В-ға қатынасы, осы жерден А-мыз бізде 4, В-мыз бізде 3. Немесе 1/3-тен 1/1 ажырататын болсақ. Және сұсында бізде катангенс альфаны тап деген, катангенс альфа дегеніміз, іргелес жатқан катеттің, қарсы жатқан катетке қатынасы. Демек 3-тің 4-ке қатынасы. Жауабы сонымен бізде синус альфа тең болды 5-тен 4-ке, тангенс альфа бізде тең болды 1/3-тен 1-ге, және катангенс альфа бізде тең болды 4-тен 3-ке. Сонымен берілген есептерді шығардық. Келесі 5-ші есеп, есептеңіз. Синус 3-тен пи плюс альфа. Егер косинус альфа минус 0.16 және альфа бұрышы 2-ден пи мен пидің арасында жатады. Және мынандай формуланы қолданамыз. Синус альфа плюс бетта. Оқылықта бізде бұл формула бойынша синус альфа көбейтілген косинус бетта плюс косинус альфа көбейтілген синус бетта. Енді бізде альфаның орнында 3-тен пи, беттаның орнында альфа. Демек бұл бізде синус 3-тен пи плюс альфа дегеніміз синус 3-тен пи косинус альфа болады, плюс косинус 3-тен пи көбейтілген синус альфа. Біз синус альфаны табуымыз керек, ол үшін біз мынандай формула бар тағы да. Негізгі тригонометриялық тепе-теңдіктердің ішінде синус квадрат альфа косинус квадрат альфа тең 1. Осы жерден бізде
синус квадрат альфа тең болады 1 минус косинус квадрат альфа. Осыдан шығатын бізде синус альфа тең болады плюс минус түбірасында 1 минус косинус квадрат альфа. Енді мынандай сұрақ туындайды, мында алдыда плюсын аламыз ба, минусын аламыз ба. Осын бізге альфа бұрышы қай жерде жатқанын берген. 2-ден пи мен пидің арасы, демек 90 градус пен 180 градустың арасы. Ол бізде екінші ширек, ал бізде екінші ширекте синустың таңбасы плюс. Демек мына жерде плюсын аламыз. Сонымен бізде синус альфа тең болды. Төп арасында 1 минус косинус квадрат альфа. Демек төп арасында 1 минус, минус 0,6 квадрат болады. Демек 1 минус, онда минустың квадраты плюс болып кетеді. 0,36. Аз айтсақ бізде 0,64. Бұл жерде бізде 0,8-ге тең демек синус альфа. Формулаға апарып қойсақ болады. Синус альфа, косинус альфаның мәні бар. Синус 3-тен пи мен косинус 3-тен пидің мәндерін кестеден қарап қойсақ болады. Немесе жаттап алсаңыздар, бірдестен қоя саласыздар. Сонымен синус 3-тен пи плюс альфа дегеніміз синус 3-тен пи. Пиді 180-ді 3-ке бөлсек 60 градус, синус 60 градуста бізде мәні 2-ден төп арасында 3. Косинус альфа бізде минус 0,6. Жақша алғызамыз демек. Қосу косинус 3-тен пи косинус 60 градуста бізде мәні 2-ден 1. Көбейту синус альфаны таптық 0,18. Онда қысқартып берейік. 2-ке 1 қалады. Мына жерде бізде 0,13 минусты алдына шығарып жіберсек болады. Демек минус 0,13 түп арасында 3 болды. Мұнда да қысқартып берейік. 2-ке мынау бізде 0,14 болады сол кезде. Қосу 0,14. Енді мұнда ұқсас мүшелер жоқ, осы күйде қалады. Немесе орындарын ауыстырып жасап болады. 0,14 минус 0,13 түп арасында 3 болды демек. Жауабы демек 0,14 минус 0,13 түп арасында 3 болды. Төмен жақта формулаларды жазып қойсаңыздар болады. Мен сіздерге түсінікті болсын жаздым. Және 6 есепте есептеңіз. Синус 330 градус минус катангенс 120 градус плюс тангенс минус 190 градус минус косинус минус 180 градус. Сонымен жазайық. Синус 330 градус минус катангенс 120 градус. Мұнда минусты алдына шығарып жібере салайық. Бізде тангенсіміз бізде тақ функция етін. Тангенс 390 градус. Мұнда минусты жойып жіберсек болады. Косинус бізде жұп функция. Косинус 180 градус. Енді бұлардың мәндерін кестеден қарап қойсақ болады. Немесе келтіру формуласында қолдансақ болады. Мен кестеден қарап мәндерін қоя салайын. Синус 330-ды табам бірінші. Синус 330-ды минус 2-ден 1 екен. Сонымен минус 2-ден 1. Минус катангенс 120 градус. Сонымен катангенс 120 градусты табайық. Минус 3-тен төп арасында 3. Онда минус бар, тағы да минус. Минус 3-тен төп арасында 3. Минус тангенс 390 градусты. Тангенс 390 градус жоқ, оның келтіру формуласымен табасақ болады. Бұнда тангенс 390 градус дегеніміз ол. Тангенс 360 градус қосу 30 градус деп жазсақ болады. Тең болады.
Мында ауыспай бізге 360-қа 30 қоссақ, бұл демек тангенс 30 градуспен мәні сәйкес келеді. Және бірінші ширек, бірінші ширекте тангенстің мәні 10. Демек тангенс 30 градусты қоямыз. Тангенс 30 градус дегеніміз бізде 3-тен тұбырасты 3 екен. Минус косинус 180 градус. Минус 1-ге тең. Минус және минус 1. Енді бірінші минустарды реттейік. Минус 2-ден 1. Онда минус пен минус плюсті береді. Плюс 3-тен тұбыр астында 3. Және минус 3-тен тұбыр асты 3. Және мұнда минус пен минус плюсті береді. Онда 3-тен тұбыр асты 3 пен 3-тен тұбыр асты қысқартсақ болады. Модульдар тең, таңбалар қарама қарсы. Енді 1-ден 2-ден 1-ді азайтсақ, ол 2-ден 1 болады. Немесе 0,5 деп жазсақ болады. Ондық бөлшек түрінде жауабы демек. 6-шы есепте берілген өрнектің мәні 0,5-ге тең болып шықты. Сонымен берілген есептерді шығардық. Және мынандай бір логикалық есептің шешімін тауып көріңіздер. Сан тәжірибелерімен жасалған екі шырпыны жылжыту арқылы теңдікті дұрыстау керек. Бізге берген теңдіктің сол жағында 6 азайту 4, ол 2, оң жағында 0 дұрыс емес теңдік. Осының шешімін комментарға жазып кетіңіздер. Немесе осындай есептердің шешімі екінші каналда бар. Логика басқа тырыш каналында. Егер логикамды дамытам десеңіздер, екінші каналға тіркелуге ұсыныс беремін. Каналы деген жерде сілтемесі бар. Және описанияда да сілтемесі болады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.